Алматыдағы студенттер өзара түйе палуанды анықтады. Жоғарғы оқу орындары арасында қазақ күресінен өткен жарысқа тек ауыр салмақтағы жастар ғана күш сынасты. Ұйымдастырушылардың айтуынша, қазақ күресінен жастар арасындағы түйе палуанды анықтау алғаш рет өткен. Өзара мықтыны анықтау үшін қаладағы 21 университеттен 22 тәлімгер қатысты. Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университетінің қос палуаны финалдық кездесуде жолығы өзара мықтыны анықтады. Жеңімпаздар қаржылай сыйлыққа ие болды. Олар алдағы уақытта республикалық бәсекелерде қала намысын қорғайтын болады. Түйе палуаның ерекшелігі салмақтары 90 келіден жоғары палуандар түйе палуандық белдесуге күресетін мүмкіндіктер бар. Енді осы жастардың арасында алла қаласа алдағы Қазақстан барысына күресетін немесе үлкен аренада күресетін осы жас балуандар. Сондықтан да осы жас балуандардың буындары бексін деген ниетпен, осылардың жолдарын ашайық, спортқа деген, қазақ күресіне деген жаңа құлшыныстары артып үшін осы жарысты ұйымдастырып отырмыз.